Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям заманында дінаралық келісім қалай жүзеге асты? Ардақты Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям шебер саясаткер, білікті дипломат болған. Ол кісі Мәдинаға қоныстанған уақытта ондағы яхуди, насрани және мүшриктермен қарым-қатынасты реттейтін және тұрақтылықты нығайтатын Мәдиналық келісім декларациясын құрды. Біз мұнда пайғамбардың бір мемлекет, бір қоғам саясатын қалай ұстанып, жылдар бойы бір-бірімен қарсы соғысқан діндер мен тайпалардың басын бір арнаға қосып, жұмса жұдырық болатын, берік мемлекеттің негізін қалай қалағанын көреміз. Ислам жер бетінде басқа да діндердің бар екендігін мойындайды. Адам парасатты жан, әрі ерікті. Сондықтан оған өзі дұрыс деп тапқан дінін таңдауына құқық береді. Дін адамның еркіне қарсы міндеттелмеуі керек. Басқаша айтқанда, адамның дінді жек көріп қабылдамағаны дұрыс. Құран және пайғамбардың өмірі, оның басқа да дін өкілдерімен жасасқан қарым-қатынасы бізге осыны айтады. Қасиетті Құранның Бақара сүресінің 256 аятында дінде зорлық жоқ делінген. Мәдиналық келісім негізінде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әрбір дін иелеріне өздерінің ішкі мәселелерін кітаптарына сәйкес шешіп отыруларына рұқсат берген. Бірақ олардың бұл мәселелері келісімдегі шарттарға және мемлекет азаматтарының бейбіт өмірі мен тыныштығына теріс болмауы шарт еді. Себебі пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қоғамдағы бейбіт өмірді келісім мен тұрақтылықты бірінші кезекке қойған болатын. Расында да Мәдина шаһарында түрлі ұлт пен ұлыстар бірге тату-тәтті өмір сүріп, өз діндерін еркін ұстанды. Мәселен, Мәдинадағы яхудилердің өз дінін үйрететін Бәйт әл-Медрас атты мектептері болды. Олар мұнда келіп қасиетті кітаптары Тораны оқып, оны түсіндіріп, құлшылықтарын жасайтын. Тарих беттерінде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өзге сенім өкілдеріне көрсететін парасатты қарым-қатынасы жайында оқиғалар көптеп кездеседі. Мұсылман мемлекетінде сол елдің заңын сақтап өмір сүрген өзге дін өкілдері адамның барлық құқықтарына ие болды. Олар дін және сенім бостандығына ие, жеке мүліктерін қалағанындай жаратып, өздерінің қалауы бойынша діндеріне сәйкес соттарын сайлауға, әскер борышынан босатылып, және соғыс барысында мұсылман әскерінің қорғауына кіруіне құқылы еді. Осылайша, сол дәуірдің өзінде бір мемлекеттің азаматтары, бір ел, бір тағдыр тұжырымдама негізінде елдегі тұрақтылық пен бейбіт өмірді нығайтуға үлес қосқан.